Байсерке ауылы, номер 28 мектеп 2А оқушысы Мұқажан Даниял. Мұқағали Мақатаев. Күлің қайда, туған елім? Күлің қайда, туған елім? Шабақ буам титтей. Белің қайда, туған елім? Ойнақтайтын киттей. Далаң қайда, туған елім? Жатайын да ойлайын. Бабам қайда, туған елім? Сақалыммен ойнайын. Шөлің бар ма, туған елім? Шөліркейін аңсайын. Құлазыған құмдарында ғұмырымды тауысайын. Көгің қайда, туған елім? Желігейін, қалқиын. Желің қайда, туған елім? Желпінейін, шалқиын. Жауым бар ма, туған елім? Атылайын сатақтай.